Танымал шахматшы Гарри Каспаров, Ресей президенті Владимир Путин өліміне қатысты өз пікірін білдірді. Каспаровтың пайымдауынша, Путинге жақын арада қастандық жасалуы мүмкін екен. Ол өз төсегінде өлмейді деп ойлаймын. Әрине, оған оберіп, төсегінде орнеге жіберу де мүмкін. Меніңше, оның тағдыры шешіліп қойған. Жағдай ұшқанда, оның жақындары оның көзін құрту керек деген шешімге келуі мүмкін деп ойлаймын. Сол кезде Украина Путинді бірінші саяси тұрғыдан, екіншіден физикалық тұрғыдан жерлеуге асығады, деді Каспаров. Айта кетейік, жуырда Украинаның белгілі мальфары Арес Стафичук Ресейдің болашағына болжам жасаған болатын. Ол өз болжамында Ресейді сұмдық күйреу, дағдарыс, күйзеліс, аштықтан туатын көтеріліс күтіп тұр деп болжаған еді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.